Подарочным назло. С миром живи, любимую люби огонь. Сегодня нам всем повезло, потому как звучит, потому как стучит бит радуга. Пусть окружает нас, наши дети, как солнце, сияют над нами откровенно. Мы желаем всем добра, давайте друг другу всегда. Достар, біздер дейтін бұл видеоға үшін барынша күшімізді салдық, барынша түсірдік, қызықты етіп. Енді сендерге ұнайды деген ойдамын. Бірінші лайктарыңды басып барып көріңдер. Ей, мақмай, күттірме, лайкын бас шеш. Баса қойшы, ана түс шеш, не болды соншама? Деп қуып кетесің ғой. Кейбір ютуберлер сондай дейді, ойнайтын. Короче, бұл видеода енді видеоны көріңдер, көргенде және де бұл Нуб пен Проның соңғы сериясы деп ойлап қалмаңдар, себебі бұның жалғасы бар. Өшім сол жалғасы бар. Я үшін видеоны қарай. Сценарий лайк бас бар, қараңдар, айтсам, сабап тастайын, давай сценарий. В общем, кім? Асхат. В общем, енді жоспарды тыңдадың ғой да? Ну, анаң ішіне бомбаларды қойдың ғой, я? Е, қойдым. Кішкене газ жібердім ар жаққа. Газ? Е, жақсы, газдың пайдасы тиетін шығар. Енді ініңді түкпір жағында деп айттың да, ну. Е, ол кеше звондады ғой бізге. Иә. Енді өлтіріп тастамаса болар еді енді. Мына мен тәлтекейтін атамын. Мен мына мен атам, ке. Мына оқталып тұр мынан. Қазір, короче, бит. Аузыма не түсіп кетті? Да, ну күтеміз деп ұйықтап қалған қалай кетті? Өтсіңдер айт еді ма? Е, атақта біреу күзетте жүр. Түш, күзетшілерін көріп қайтайықшы. Мә, мынау түш, атпаңдар. Мә, мына. Қылышын ал, қылышын ал. Түш, түш, түш. Нуб. Нуб. Бомбаны қос, бомбаны. Ананы адамдар іздеп келмесін. Күзетті мыңдап қойып тастаңдар. Анадан қашып кетпесін. Патша айтты оны. Алмастырамыз деп. Құлдыққа сатып жібереміз. Дайындалыңдар. Айналаны күзетіңдер. Е, жігіттер, мұнда немене тұр, е? Қаш, қаш, Папа, не болды мына жақта, не болды, барлығы қайда? Я, твоя мать, айттық қой саған, қара. Аттың шешесіңе пидес болды деп сендер сенбейсің соны. Қайрат қайда? Қайрат атаққа таптырам деп кетіп қалды ғой. Не үшін керек емес ақша? Қозлар үшін бір лайк басыңыз, нормальный төбелесін. Базар. Лайкын ес, не, біз төрсім айт деп сен не, кетші бір ұрайын ба, маңдайынан өкшемен тиін ба, шынтақпен ұрайын ба маңдайынан. Кетші не айтып тұрсың, кет бәріне. Тоби, Асхат. Мұнда аналардың дауысы шығып отыр ғой. Е, Асхат бұтын шығарып десей. Е, Асхат мұнда жүр ғой. Ну, не істедіңдер? Е, қаш! Ойбай, ойбай, ойбай. Күштесің. Е, аналар не істедіңдер? Ё-ма. Давай осы видеосында Қайрат, Ау. осы көріп жатқан көрермендер бізде інім сол жақта ау деймін. Ішіне түсіп кетейік. Е, құма, сен Інің ана жақта болғанда ол қалай кетеді екен жалпы? Е, давай осы видеосын 100 лайк жинап тастасын, иә, күшті ойлап. Жинайды деген ойдамын. Теңдер. Ар жағында бір үңгір бар дейді. Кеттік, Асқат, жүрші. Асқат, мында кеттік, Асқат. Е, ей, мына екеуі, ей, мен де кеттім онда. Осы серияда енді Асқат өз інісін таппады. Енді ары қарай барады енді жалпы. Келесі сериясы шығусын үшін бұл айтқандай жинап тастаңдар енді 100 лайк. Смело, қиын емес қой ол, ё-ма, бассыз болды. Е, сосын тіркеле сал, родной, жақсы ма, ё-ма, аман.